Францияның денсаулық сақтау министрлігі зика дерті деңдеген аймақтан келгендерге 28 күнге дейін қан тапсыруға тыйым салды. Себебі өткен аптада Бразилияда вирустың дәл осы жолмен таралған 2 дерегі тіркелді. Енді өкілетті органдар қауіпті өңірде болған аяғы ауыр әйелдерден жүктілігі туралы хабарлауды да талап етуде. Өйткені бұл індет іштегі баланың басына әсер етіп, менің дамуын тежейді екен. Естеріңізге сала кетейік, маса арқылы жұғатын ауру былтыр Латын Америкасынан шығып, бүгінде 30 мемлекетте тарап үлгерді. Күллі әлемді алаңдатқан қауіпті вирусқа қарсы ем әзірге табылмай тұр. Францияның өзінде 18 адам осы ауруды жұқтырған. Ал ақштың ұлттық олимпиада комитеті зика безгегінің өршуіне байланысты. Спортшыларымызды биыл Бразилияда өтетін жазғы олимпиада ойындарына жібермеуіміз мүмкін деген мәлімдеме жасады.